Құрметті Эльвира Әбілқасымқызы, қадірменді комиссия мүшелері, жаңа конституция жобасы бойынша конституциялық комиссияға әртүрлі ұсыныстар келіп жатыр. Азаматтар, қоғам қайраткерлері, құқықтанушылар мен ұйымдар, комиссия мүшелері жоғары белсенділік танытуда. Оларды зерделеу аясында жобаға қосымша нормалар енді. Бірінші, конституция жобасының 8-ші бабында меншіктің екі нысаны танылады және тең қорғалады делінген. Ол мемлекеттік және жеке меншік. Көптеген ұсыныстарда бұл норманың барлық меншік нысандарын қамтымайтынына алаңдаушылық білдірілген. Кеше бұл туралы комиссия мүшесі Азат Перуашев мырза да егжей-тегжейлі айтты. Осы орайда аталған баптың 1-ші тармағы мынадай редакцияда ұсынылады. Қазақстан Республикасында барлық меншік түрі танылады, оларға кепілдік беріледі және тең қорғалады. Екінші, жобаның 14-ші бабы адам мен азаматтың құқықтары, бостандықтары мен міндеттерінің жалпы мәселелеріне арналған. Оның ережелері осы саладағы жалпыға бірдей танылған халықаралық актілердің қағидаттарына, адамның табиғи құқықтары тұжырымдамасына негізделеді. Аталған баптың 2-ші тармағында адам құқықтары мен бостандықтары әркімге тумысынан тиесілі, олар абсолютті және олардан ешкім айыра алмайды деп көрсетілген. Көптеген азаматтар мен мамандар бұл норманы күшейтуді ұсынуда. Ол үшін оған адам құқықтары мен бостандықтары Қазақстан Республикасының заңнамасының мазмұны мен қолданылуын айқындайды деп қосуды сұрайды. Ол туралы біздің әріптестеріміз Виктор Малиновский мырза мен Индира Аубакирова ханым жақсы айтты. Олардың пайымдауынша, бұл түзету мемлекеттің ең жоғары құндылығы. Адам оның өмірі, құқықтары мен бостандықтары деген қағиданы тағы бір мәрте айқындап, толықтыра түсіреді. Аталған құндылықтар заң шығарушы, өзге де құқық шығармашылық және құқық қолдану субъектілеріне өздеріне жүктелген өкілеттіктерді жүзеге асыру кезінде басты бағдар болуға тиіс. Аталған ұсыныстарды ескере отырып, бұл тармақтың келесідей редакциясы ұсынылады. Адам құқықтары мен бостандықтары әркімге тумысынан тиесілі, олар абсолютті және олардан ешкім айыра алмайды. Қазақстан Республикасының қолданыстағы құқығының мазмұны мен қолданылуы осыған қарай анықталады. 14-ші баптың 3-ші тармағына маңызды толықтыру көзделіп отыр. Онда Қазақстан Республикасы азаматының өз азаматтығына орай құқықтары мен міндеттері бар делінген. Азаматтық адамның мемлекет пен конституциялық құқықтық байланысын білдіреді. Бұл байланыс аясында тұрақты әрі үздіксіз қарым-қатынастар өрбіп, олардың өзара құқықтары мен міндеттері болады. Қазақстан Республикасы азаматтарының конституциялық құқықтық мәртебесіне сәйкес, олар конституцияда белгіленген құқықтардың, бостандықтар мен міндеттердің толық көлеміне ие және заң алдында тең болады. Аталған баптың 5-ші тармағы да нақтыланды. Өзгерген редакция бойынша адамның және азаматтың құқықтары мен бостандықтарын іске асыру, басқа тұлғаның құқықтарын бұзбауға және бостандықтарын шектемеуге тиіс. Конституциялық құрылыс негіздеріне, қоғамдық тәртіпке, азаматтардың денсаулығы мен қоғамның адамгершілік болмысына нұқсан келтірмеуге тиіс.